Ассаламу алейкум, тікелей эфирде бас арнаның түскі жаңалықтары, студияда Азамат Әбілқайыр, сурдоудармада Самал Жантемір. Ауруханаға жеткізілген қазақстандықтардың біреуінен де коронавирус анықталмады. Бұл жайында бүгін үкімет үйінде денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов айтты. Қазір Қытайға барып келген 33 адам стационарлық ем қабылдап жатыр. Бірақ жедел респираторлық инфекция тұмау жұқтырғандықтан ем-дом шараларын дәрігерлердің бақылауында қабылдауға мәжбүр болып отыр. Тағы Елжан Біртанов Қытай мен өзге де елдерден келген азаматтарға коронавирусты анықтайтын зертханалық тестілеуден өтудің қажеттілігі Бұл тестілеу тек адамда аурудың белгілері байқалса ғана жүргізіледі. Қазір осындай 99% белгілердің, яғни дене қызуының көтерілуі жөтілгендерді тексергенде оларда қарапайым тұмау анықталып жатыр. Сол себепті 18 миллион адамда коронавирусқа тексерудің ешқандай да бір қажеттілігі жоқ. Соңғы ақпаратқа сәйкес коронавирус індетін жұқтырғандардың саны 20 мыңнан асты. Ал осы кеселден 426 адам қаза тапқан, 600-ге жуығы ауыр халде жатыр. Қытай билігі болса, ақш тарапын байбалам тудырып, халықтың үрейін алды деп айыптады. Себебі жуырда ақш билігі елде төтенше жағдай жариялаған болатын. Сонымен қатар аспан асты елінің сыртқы істер министрлігінің ресми өкілі Хуа Чунин Вашингтонның Қытайға мүлдем көмек көрсетпегенін айтады. Ол вируспен күресуде қол ұшын созған 11 елді атап өтті. Олардың ішінде Қазақстан да бар. Қытайдың Харбин қаласында коронавирус жұқтырған әйел босанды. Науқас жүктіліктің 38-ші аптасында болған. Жағдайы нашарлай бастаған соң дәрігерлер шақалақты кесар тілегін жасап алды. Есесіне салмағы 3 келі болатын денсаулығы мықты, нәресте дүниеге келді. Бала 2 рет тексерістен өтті. Мамандар оның әзірге карантин бөлімінде жататынын айтады. Иран апатқа ұшыраған украиналық ұшаққа қатысты тергеу жұмыстарын Киевпен жүргізуден бас тартты. Ақпарат көздерінің хабарлауынша бұған Тегеран ұсынған ақпараттың YouTube-пен өзге де желілерде жайылып кетуі себеп болды. Естеріңізге салайық, жуырда Иран тарапы Украинаға Боинг ұшағының ұшқышы мен диспетчердің әңгімесі сақталған жазба ұсынған болатын. Парсы тілінде жазылған стенограммаға сәйкес әуе көлігі көкке көтерілгеннен кейін зымыранмен атылғаны бірден белгілі болды. Осы іске қатысты дүйсенбі күні украиналық тергеушілер Тегеранға аттануы керек болатын, алайда Владимир Зеленский қара жәшікті Киевке қайтарып алды. Ел жаңалықтарына ойыссақ, Қазақстанның алыс шетелдегі елдермен сыртқы байланысы отандық саясаттанушылардың үнемі назарында. АқШ-тың мемлекеттік хатшысы Майкл Помпеоның Орталық Азия елдерімен ынтымақтастық стратегиясының өзгеруі мүмкін деген мәлімдемесі сарапшылар арасында алаңдаушылық туғызбайды. Өйткені Қазақстан саяси аренада өзін бірнеше рет бейбіт демократиялық мемлекет ретінде көрсетті. Қазақстан мен Америка құрама штаттары арасында өте жемісті және тиімді байланыс орнаған. Жылдан жылға біздің сауда экономикалық әскери және басқа да бағытта ынтымақтастығымыз артып келеді. Орталық Азия аймақ ретінде едәуір әртүрлі. Орталық Азия елдерінің ұстанымдарының өзіндік ерекшеліктері бар. Осы тұрғыдан алғанда Қазақстан ақш үшін Орталық Азия кеңістігінде шешуші ойыншы болып табылады. Америка құрама штаттарының Орталық Азия елдерімен ынтымақтастық үшін қандай ұсыныстар жасайтыны өте маңызды. Соединенные Штаты Америки. Америка құрама штаттары Еуразияда, дәлірек айтсақ Орталық Азия аймағында, Ауғанстан мен Оңтүстік Азияда өз бағдарламасын жандандырғанына көп уақыт болды. Бұл жағдайда Майк Помпеоның Қазақстан мен Өзбекстанға сапары бұл американдықтардың жаңа жібек жолы бағдарламасын қайтадан жаңартып жатқанын көрсетеді. Бұл Орталық Азия елдері мен ақш арасындағы қарым-қатынастың бастамасы ғана. Солтүстік Қазақстан облысында жүк көліктері соғылып, бір адам ауруханаға түсті. Дәрігерлердің айтуынша науқас ауыр дене жарақаттарын алған. Оқыс оқиға қала маңындағы Бескөл ауылында болған. Петропавлдан келе жатқан газ көлігі кенеттен оң мен солға теңселіп, жолдың жиегінде тұрған ауыр жүк көлігіне соғылған. Төтенше жағдайлар қызметкерлеріне ішінде қысылып қалған 53 жастағы жүргізушіні шығару үшін кабинаны кесуге тура келді. Ал сау тамдығы қалмаған көлік арнайы техникамен сүйреп әкетілді. Жүргізуші шамамен сағатына 60 шақырым жылдамдықпен келе жатқан. Көлік тоқтамай соғылған, оның бәрі сараптамадан кейін анықталады.
Семейдегі халықаралық әуежайға Абай есімі берілді. Жергілікті атқарушы билік өкілдерімен қоғамдық ұйымдардың бұл ұсынысын республикалық аномастикалық комиссия қолдап түпкілікті шешім шығарды. Өткен жылы бұл нысан нұрлы жол жаңғыртылып, оған республикалық бюджеттен 10 миллиард теңгеден артық қаражат бөлінген. Тарихи қалада бұдан өзге орталық көшелердің бірі Қазақ драма театры, Әмбебап кітапхана мен музей Данышпан ақынның атымен аталады. Семей қаласы мен Абайдың өмірі тығыз байланысты. Абай осы Семей қаласында білім алды. Онан кейін Семей қаласына тұрақты келіп, қоғамдық қызметі осы Семей қаласында, өздеріңіз білесіздер, бірнеше қоғамдық ұйымдарға мүше болған болатын. Сондықтан да Абай есімі, Абайдың аяғы тиген ізі жер болғандықтан, және бұл енді Абай осы Семей қаласына түскен кезде мына Абайдың жеріне келді деген бір адам бойында сезім пайда болу үшін деп халық бұны тұрғындар тарапынан қолдау табылды. Елімізде жыл сайын 15 мыңға жуық адам обырдан көз жұмады, ал 180 мыңға тарта азамат диспансерлік есепте тұр. Олардың көпшілігі дерті асқынғаннан кейін ғана ақ халаттылардың көмегіне жүгінеді. Дүниежүзілік қатерлі ісікке қарсы күрес күніне орай ұлттық ғылыми онкология орталығында ашық есік күні ұйымдастырылды. Мен бармын және бар боламын атты акцияның аясында еліміздің барлық тұрғындары онкологиялық орталықтан рентген, эндоскопия, диагностиканың тегін өтіп, онколог мамандардан кеңес алды. Мамандардың айтуынша қатерлі ісікті неғұрлым ерте анықтаса, ем қабылдауда соншалықты тиімді өтеді. Күнішке орай, қатерлі ісіктің ауруының бастапқы сатысында бұл ауру өзін ешқалай білдірмейді. Сондықтан бізде Қазақстанда қатерлі ісікке қарсы скринингтік жобалар бар. Сондықтан әр азамат өзінің поликлиникасына барып, осы қатерлі ісікке қарсы скринингтен өту керек. Жаңалықтарым жалғастырамыз. Қостанай облысында қатерлі ісікке шалдыққан адамдардың саны 2,5 мыңға көбейді. Ал барлығы 13,120 адам онкологиялық тіркеуде тұр. Бұл өңірдегі көп бейінді онкологиялық аурухана бүгінде молекулярлық генетикалық сараптама жасау мүмкіндігіне ие. Сондықтан мұнда өзге өңірлерден келушілер көп. Емхана 300 адамға есептелген, алайда олар күніне 900-ге дейін қабылдайды. Шамала байтар болса, қаралуға келгендердің 70%-нің диагнозы жоққа шығарылса, 30%-нен қатерлі ісік анықталып жатады. Өкінішке орай өсім бар. Бұл бір жағынан ауруды бас кезінде анықтай алғанымыздың нәтижесі. Яғни қауіпті дертке қарсы тұру мүмкіндігі молаяды. Ақтауда баласына екпе салдырудан бас тартатын діни ағымдағы ата-аналар саны 70%-ке азайған. Соңғы бір айдың ішінде емханаға бұрын қарсылық танытқан 12 отбасы келіпті. Олар қатерлі дертпен жұқпалы аурулардың алдын алу үшін жаңа жылдан бері түрлі вакциналарды жаппай ектіріп жатыр. 7 мен 12 жас аралығындағы балалар өмірінде алғаш рет екпе алған. Дәрігерлер бұрындары үйлеріне жолатпайтын ата-аналардың екпенің маңызын түсінгеніне қуанышты. Мәселен, нөмірі 2-ші қалалық емханада қазір екпе салынбаған 11 бала ғана бар. Бұрынғы жағдайда бізде діни ағымдағы ата-аналар мүлдем бас тартатын екпеден, біздің дәрігерлермен сөйлесуден, дәрігерлер үйлеріне барып баланы қараған кезде баланы қаратпай мейірбикелерден мүлдем бас тартқан. Енді қазір сол діни ағымдағы адамдар мүлдем өздерін ойларын өзгертіп, басында бірінші бір екпе алады, одан кейін қалған екпені жалғастырып алуда. Әрине, бұл жерде біздің медицинамыздың дамығаны да айта аламыз. Себебі бұған дейін де біздің еліміз қызылшадан қаншама халық қырылғандығын біз тарихтан білеміз. Ал енді қазір қоғамда олардың аман-есен алып қалуларының бірден бір себебі де оған қарсы екпелердің егілуі. Әрине, шариғатымызда бұл екпе алуды немесе аурудың алдын алу басқа да түрлеріне ешқандай да шариғат тыйым салмайды. Қазақстанда жылына шамамен 28 мың адам жүрек талмасына шалдығады. Бұл туралы Ақжүрек қоғамдық қоры ұйымдастырған арнайы шеберлік сағатында айтылды. Шарада жүрегі ұстаған науқасқа алғашқы көмек көрсетудің жайы да түсіндірілді. Мамандардың сөзінше, қазір елімізде адам көп жиналатын жерлерге дефибриллятор деп аталатын арнайы қондырғы орнатылып жатыр. Бұл құрылғы тоқтап қалған жүректің жұмысын қайта қалпына келтіруге мүмкіндік береді. Сондай-ақ оны медициналық білімі жоқ кез келген адам пайдалана алады. Просто надо понять, что голыми руками жүрек аяқ асты тоқтап қалған кезде
сізде. Құр массажбен адамды өлімнен арашалап қалмайтынымызды түсіну керек. Міндетті түрде дефибрилляторды іске қосқан жөн. Себебі сіз адамның кеуде тұсын қай тереңдікте, дұрыс немесе қате қысып жатқаныңызды білмейсіз. Ал бұл құрылғы дыбысты нұсқаулықтар береді. Қазіргі кезде осы аппараттың көмегімен құтқарылған адамдар бар. Мәселен, Алматы қаласында студенттер өз курстасын дефибрилляторды қолдану арқылы аман сақтап қалды. Саналуан аурудың шипасы – қымыз. Себебі ұлттық сусын адамның иммунитетін нығайтып, ауруға төтеп беруге ықпал етеді. Мұны медицинада да мойындаған. Қазығұрттық кәсіпкер қысы жазы бие сүтін өндіруді қолға алды. Қазір ол Шарбұлақ ауылындағы кешенде 70 бие байлап отыр. Биелер күніне 5 мәрте арнайы қондырғының көмегімен сауылады. Құны 250 мың теңге болатын жаңа технологияны кәсіпкер Түркиядан әкеліпті. Әбден тәжірибеден өткен, өте ыңғайлы әрі таза дейді шаруалар. Кешенде тәулігіне 300 литр бие сүті өндіріледі. Дайын өнім Шымкенттегі дәмханаларға өткізіледі. Отбасылық кәсіп болғандықтан Батырбековтер әулетінің барлығы осында жұмыс істейді. Өзіміздің ата-бабаларымыз үйреткендей күбі, арша күбі, соның бәрін өзіміздің таудан жинайтын шөбіміз бар, күйік от деп, сонымен ыстап, халықтың сұрауы бойынша сол жерге дайындалады. Құдалығы бар, қазақтың тойы бар, соларға арнайы өзіміз дайындап береміз. Денсаулығын ойлайтын, жанын ойлайтын адамның өзі қымыз қымыран ішеді. Құда қаласа, енді малдың басын көбейтсек, енді мынау біздің ауылдың ішінде болып қалды ғой шаруашылығымыз. 250-500 басқа шейін істеуге болады. Адамда ынта болса болды бұл жерде. 500 бас бие саууға шама жетеді. Павлодар облысында жеке кәсіп ашқан ауыл тұрғындарын қолдаудың жаңа тетіктері пайда болды. Мәселен, Май ауданында арнайы индустриалды аймақ құрылған. Ол кәсіпкерлікке ден қойған азаматтарды ынталандыру үшін жасалып отырған игі бастама. Жас кәсіп иелеріне барлық инфрақұрылымы бар ғимарат тегін беріледі. Осындай мүмкіндікке ие болғандардың бірі Жанат Санатұлы. Ол ұлттық нақыштағы жиһаздарды жасаумен айналысады. Мемлекеттік бағдарлама арқылы алған 3 миллион теңге көлеміндегі грантты қолөнер шебері құрал жабдықтар мен материалдарға жұмсатты. Одан бөлек ауданда тағы 2 кәсіпкер жылжай ашуды жоспарлап отыр. Бүгінгі таңда бизнестің жол картасы бойынша жалпы құны 32 миллион теңгенің 5 жобасы жүзеге асып жатыр. Ал қарапайым заттар экономикасы мен кәсіпкерлер 13 бизнес бастаманы жүзеге асырған. Әлде арғай дамытсам ба деген ойым бар. Түрлі түстегі ұлттық өзіміздің қазақи мебельдер, әл шықпаған неше түрлі мебельдер бар. Бұрыннан келе жатқан салт-дәстүрлі мебельдер бар. Соның бәрін жасап арғай үлкейтіп, осы Қазақстан көлемінде саудаласам ба, жасасам ба деген үлкен арманым бар. Көкшетауда тегін спорт секциялары жұмыс істей бастады. Жасөспірімдерге мұндай мүмкіндікті полицейлер ұсынып отыр. Жаттығулар Динамо кешенінде өтеді. Үйірмелер ашылысымен 60 бала жазылған. Олар дзюдо, волейбол және ауыр атлетикамен айналысады. Жеткіншектерді спорт шеберлерімен есімі республикаға белгілі бапкерлер жаттықтырады. Тәртіп сақшыларының айтуынша, секцияға алдымен есепте тұрған жасөспірімдер мен жетім және тұрмысы төмен отбасылардан шыққан балалар қамтылған. Қалада көптеген спорт секциялар ақылы, ал мұнда балаларға кең зал, озық құралдармен тегін жаттығуға үлкен мүмкіндік жасалып отыр. Тәні мен тәжірибесін шыңдаған өрендерден көп үміт күтеміз. Шымырлығы және еңбекқорлығымен көзге түскендерге мемлекеттік қолдаулар бар. Бастарынаның тікелей эфирдегі түскі жаңалықтары осымен тәмәм.